Жарты ғасырға жуық жұмыс істеп келе жатқан қонақ үйдің жағдайы мәз емес. Алдағы уақытта бұл жерде заманауи кешен құру жоспарланған. Жөндеу барысында барлық инженерлік жүйелерді толығымен ауыстыру көзделіп отыр. Сондай-ақ ауа баптау, желдету және жылыту механизмдері орнатылады. Қазіргі таңда ғимаратты қалпына келтіру үшін құрылымды нығайту жұмыстары жүргізілуде. Нәтижесінде 84 орындық мейрамхана, бар, караоке, фитнес-зал, коворкинг орталығы салынады. Қонақ үйдің іргелес аумағы да абаттандырылады. Сондай-ақ бұл кешенде мүмкіндігі шектеулі жандарға қол жетімділік қамтамасыз етіледі. Қонақтар мен қонақ үй тұрғындарына тегін интернет қарастырылмақ. Аида Хамитова, Александра Гауарт, Дархан Мажибаев, Көкше ақпарат.